Ұлттық қоғамдық кеңес отырысында қарағандылық қоғам белсендісі Ләззат Қожахметова электронды үкімет жұмысын жандандыруды ұсынды. Өкінішке орай, құжаттарды рәсімдеуде әлі де қағаз бастылықтан арыла алмай келе жатырмыз, дейді ол. Мәселен, психонаркологиялық диспансерден медициналық анықтаманы ЕГОВ порталы арқылы тегін алуға болады, бірақ көп мекемелер мөр талап етеді деген, ал ол ақылы. Сондай-ақ, жалғыз басты аналарға үй кезегіне тұру үшін жалғыз басты екенін дәлелдейтін анықтама қажет. Электронды үкіметте тұрған бұл құжатты неке сарайынан сатып алуға тура келеді. Ләззат Қожахметова көтерген бұл мәселелерді ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің кезекті отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қолдап тез арада шешуді тапсырды. Қағаз бастылыққа салып отыр және халық тәрбие салып отыр, яғни ел электронды базада тұрма, соны алып көре салу керек. Яғни бір министрліктің ішінің өзінде мекемелердің арасында интеграция жоқ. Бірінің базаларын бір көре алмайды. Мемлекеттен берілетін тегін қызметті ақша табу көзіне айналдырып отыр. Яғни бұл да мемлекеттік министрлікке қарасты дүниелер ғой. Осының барлығын жоюды тапсырды.